жететін боламыз. Конституциялық кеңес мемлекет басшысының өтініші бойынша парламент қабылдаған ата заңға өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңның конституцияға сәйкестігін қарай бастайды. Естеріңізге сала кетейік, бұл заңды 14 қаңтар күні қос палата парламент қабылдаған еді. Ол арқылы ата заңға тұңғыш президенттің өкілеттігін референдум арқылы ұзарту туралы және елбасы ұғымы жөнінде өзгерістер енгізілетін болады. Конституциялық кеңестің бүгінгі отырысында сенат пен мәжілістің, үкімет пен орталық сайлау комиссиясының, жоғарғы сот және бас прокуратураның, сондай-ақ үкімет емес ұйымдардың өкілдері қатысты. Тараптар депутаттар қабылдаған заңның конституциямызға және халықаралық құжаттарға да қайшы келмейтіндігін атап өтті. Конституциялық кеңес сараптама жасап, бұл заңға қатысты шешімдерін жақын күндері жарияламақ. Біз бұл мәселелерді қарастырдық. Енді кеңес бөлмесіне барып, қорытынды шешім шығару үшін ақылдасқанымыз жөн болар. Бұл күрделі мәселе. Бізде көп материал жинақталды. Олардың бәрін әлі саралаудан өткізу қажет.